Электриксің ба? Иә. Долбан, бля. Жұмысшымен сөйлесе берме офиста. Офисқа ұқсап тұр ма не мына жер? Деймін саған, ей, машина ашып бар ма, қаз? У вас были когда-нибудь проблемы с алкоголем? А, жоқ. Аузыма алып қойған нәрсе емес. Бірақ өзіме ең жақыны корейский кухня. Корейский салат дайын. Болмайды деймін, бауырым, кіре алмайсың. Любой тамақ пісіріп ал да, жеп ал. От души, братан. Маған деп тұрсың. Отты өлтіріп алдым, көмектесіп жіберші, братан. В общем, я продал ранчо. Есімім Эрик Баужанович. Короче, Аружан бүгін кухняға кірмеу керек. Саған задание осы. Қызды ұнатып қалдым, не істеймін? Саған бір подвиг жасау керек сияқты. Не болды саған? Қорықпа, жаным, қасыңдамын.